Сәлем, бүгін жүрек аускультациясы туралы лекция өтетін боламыз. Қалдарыңыз қалай? Дәптер, ручкаларыңызды дайындаңыздар. Сіздермен бірге Бегім Талапқызы. Мазмұнында бізде 14 слайд болады. Жүрек аускультациясы деген не, қандай нүктелері бар, ережелері және қорытындылаймыз. Жүрек аускультациясы бұл жүрек соғуын тыңдап, оның өзгеруіне қарай жүрек қақпақшаларының ақаулары бар ма жоқ па соны табуға болатын әдіс. Аускультация латын тілінен auscultatio тыңдаймын, адамның ішкі мүшелерін тыңдау арқылы ауруды тексеру әдісі болып табылады. Жүрек аускультациясының ережелері бар. Жалпы ережелерді қазір сөйлесейік. Біріншісі, есту анализаторының сезімталдығын арттыру үшін аускультация жасаудың алдында дәрігер кем дегенде 5 минут тыныштықта болу керек. Әрқашан бір фонендоскопты қолдану керек. Фонендоскопты бүкіл шеңберімен теріге мықтап басу керек. Тері көп қысымнан аулақ болған науқас тыңдалған дыбыстар анығырақ естіледі. Яғни теріде қосымша киімдер болмау керек. Міндетті түрде фонендоскопты біз теріге қою алдын біз арнайы жүрек аускультациясының нүктелерін білуіміз керек. Яғни қай жерге біз фонендоскоптың мембранасын қоюымызды білуіміз керек. Сондықтан мұқият қараңыздар. Ал жалпы ережелердің 3-ші тармағын қазір талқылайтын боламыз. Бөлме тыныш, жылы болу керек, сонымен жарық болу керек. Науқасты беліне дейін шешінуін сұраймыз, егер науқас келісімін берген болса. 4-ші тармағы түктері бар тері бетінен тыңдаудан аулақ болу керек, себебі бұл кедергі жасайды. Егер науқастың түктері көп болса, бұл түктерді сулағанымыз дұрыс, себебі басқа кедергі дыбыстарды естімеу үшін. Сонымен қатар білесіздер, біз каротидті артерияны пальпациялап фонендоскопты қойғаннан соң науқасқа тыныс алып, тыныс шығарып 4-6 секунд дем алмаймыз дейміз. Осы кезеңде біз жүректің бүкіл дыбыстарын жақсы естиміз. Ал кеттік. Жүрек аускультациясы алдыңғы бөліктің белгілі бір жерлерінде жасалады. Яғни кеуде қуысының беттері немесе аускультация нүктелері және белгілі бір ретпен. Біз білеміз, жүректі аускультациялау үшін біз жүректің қақпақшаларының яғни жұмысын тексереміз. Оның қай жерде орналасқан білуіміз керек. Аускультациясының бірінші нүктесі ол жерде біз жүрек ұшы түрткісімен бірдей келетін митральды қақпақшаны тыңдаймыз. Яғни оны қалай табамыз? Сол жақ бұғана орта сызығы бойынша 5-ші қабырға аралық ішке 1-1,5 см орналасқан. Бұл митральды қақпақша нүктесі болып табылады. Сонымен қатар осы жерге біз фонендоскопымызды қойғанда жүректің соғу жиілігінде анықтауымыз керек және жүректің тонына құлақ асуымыз керек. Екінші нүкте төс сүйегінің оң жақ шетіндегі 2-ші қабырға аралық қолқа қақпақшасын тыңдаймыз. Үшінші нүкте 2-ші қабырға аралық төс сүйегінің сол жақ шеті өкпе клапаны, яғни өкпе сабауының қақпақшасы болып табылады. Ал енді біз 4-ші нүктені талқылаймыз. Жүрек аускультациясының 4-ші нүктесі семсер тәрізді өсіндінің түбінде 3 шармалы немесе трикуспидальды қақпақшаны тыңдаймыз. Трикуспидальды қақпақшаны тыңдау үшін семсер тәрізді өсіндінің қайда орналасқанын білуіңіз керек. Мұқият түрде анатомияны қарап шығыңыз. Сонымен қатар 5-ші нүкте төс сүйегінің сол жақ шетінен 3-ші қабырға аралық қолқа қақпақшасының қосымша аускультация нүктесі немесе Боткина Эрба нүктесі деп аталады. Яғни сол жақ орта бұғана сызығы бойынша 3-ші қабырға аралықты тауып, төс бұғанасының маңына фонендоскоптың мембранасын қоямыз. Осы жерде Боткина Эрба нүктесі, яғни аорта қақпақшасының қосымша дыбысын осы жерден тыңдаймыз. Ал достар, сонымен бірінші нүкте біз білдік, бұл митральды қақпақша нүктесі, яғни жүрек ұшы түрткісімен бір жерге келеді. 5-ші қабырға аралық сол жақ бұғана сызығы бойынша 1-1,5 см ішке. Осы жерге қойған кезде міндетті түрде жүректің соғу жиілігін анықтаймыз. Қалыптыда 60-80 рет соғады. Бірінші тон 2-ші тонға қарағанда жоғарырақ тыңдаймыз. Митральды қақпақшаның үстіне өз нүктесіне қойған кезде бірінші тон 2-ші тонға қарағанда жоғарылақ естіледі. Яғни бірінші тон
екінші тон жайрақ. Лап-тап, лап-дап. Яғни түсіндіңіздер ма? Бірінші тон анығырақ, жоғарырақ естиміз. Есте сақтаңыздар. Сонымен қатар, біз каротидті артерияны пальпациялап, міндетті түрде науқастың тыныс алып тыныс шығармауын сұраймыз. Жүрек аускультациясының екінші нүктесі аорта қақпақшасының нүктесі болып табылады. Оны біз оң жақ төс сүйегінің, яғни оң жақ бұғана орта сызығы бойынша екінші қабырға аралықты тауып, төс сүйегінің маңына фонендоскоптың мембранасын қоямыз. Осы кезде аорта қақпақшасының нүктесі болады. Бұл жерде бірінші тонға қарағанда екінші тонды анығырақ естиміз. Аорта қақпақшасының нүктесі төс сүйегінің оң жақ шетінен екінші қабырға аралық қоқа қақпақшасын таңдаймыз, неге сіздер білулеріңіз керек, бірінші, екінші тон деген бұл қалыпты жағдайда естілетін тондар. Ал енді жүрек аускультациясының үшінші нүктесін талқылайық. Үшінші нүктесі ол өкпе сабауының қақпақшасы болып табылады. Бұл жерде біз бірінші тонға қарағанда екінші тонды анығырақ естиміз. Бұл жерді тыңдау үшін бірінші біз оны тауып алуымыз керек. Яғни төс орта бұғана сүйегі бойынша екінші қабырға аралықты тауып, төс сүйегінің маңына фонендоскоптың мембранасын қоямыз. Бұл жерде екінші тонды анығырақ еститін боламыз. Міндетті түрде, яғни сау адамда бірінші, екінші тон естиміз. Егер қандай да бір патологиялар болса, әртүрлі шулармен үшінші, төртінші тондар естілуі мүмкін. Сонымен қатар бірінші, екінші тонның қатты жаңғырып естілулері де болуы мүмкін. Жүрек аускультациясының төртінші нүктесі бұл, яғни семсер тәрізді өсіндінің маңында естілетін үш шармалы қақпақша, немесе кітаптарда трикуспидальды қақпақша деп аталады. Осы төртінші нүктеде, яғни семсер тәрізді өсінді, мына төс сүйегінің соңы бітетін кезде семсер тәрізді өсінді бар. Сіз анатомияда қарап, оқып, сіз семсер тәрізді өсіндінің қайда екенін білуіңіз керек. Немесе мына суретте мен мына стрелкамен сіздерге көрсетіп тұрмын. Осы жерде трикуспидальды қақпақшаны тыңдаймыз. Бұл митральды қақпақшамен бірдей естіледі, яғни екеуі бірдей болу керек. Яғни екінші тонға қарағанда бірінші тонды анығырақ естиміз. Науқасқа тыныс алып тыныс шығармаңыз дейміз. Ал бесінші нүкте, төс сүйегінің сол жақ шетінде үшінші қабырға аралық қоқа қақпақшасының қосымша аускультация нүктесі, бұл Боткин-Айербе нүктесі болып табылады. Сонымен жүрек аускультациясын қорытындылаймыз. Қалыпты жағдайда жүрек жұмысы ритмді, жүрек тондары анық, жүректің соғу жиілігі. Мысалы, нормада қанша есептедіңіз, соны айтамыз. 70 рет минутына да немесе. Әртүрлі патологиялық жағдайларда біз басқаша қорытынды жасаймыз.